Егер түсіңде нан көрсең, бұл ризық несібенің, молшылық пен қарапайым өмірдің белгісі. Нәресте көрсең, жаңа бастаманың, үміттің, ішкі тазарудың символы. Неке қиылғанын көрсең, бұл бірлікке, байланыс пен жауапкершілікке қадам басқаның. Найзағай ойнап жатса, ішкі қуатың оянып, өзгеріс жақындап келеді деген белгі. Наркозда жатсаң, шындықтан уақытша қашу, ауыр сезімді басу қажеттілігі. Нұр шашылса, бұл рухани жарықтың, тыныштық пен қолдаудың белгісі. Нота естілсе, сезімнің тереңдігін, ішкі үйлесімді немесе дисгармонияны көрсетеді. Егер түсіңде отты көрсең, бұл жану, құмарлық пен ішкі энергияның оянуы, кейде ашудың да белгісі. Орман ішінде жүрсең, бұл өзіңнің ішкі әлеміңді, тылсым қорқыныштарың мен ізденістеріңді білдіреді. Ойыншық көрсең, жеңілдік пен балалыққа сағыныш, кейде бір нәрсені елемеу. Операция жасалып жатса, ішкі түйткілді шешуге дайындық, күрделі өзгеріс. Ою өрнек көрсең, бұл ата-баба мұрасы, тамырың мен ұлттық үйлесімге бет бұру. Орамал байланғанын көрсең, нәзіктік, тазалық, кейде ішкі жабықтық немесе бір сырды жасыру. Пойыз жүріп бара жатса, өмір жолыңның, дамуыңның белгісі. Уақытында келмесе, дайын еместігің немесе бөгеліс. Пышақ көрсең, бұл шешім, өткір әрекет немесе ішкі жанжал. Пері көрсең, қиял әлемің, жасырын тілектер мен бейсаналық. Портрет көрсең, өзіңе сырт көзбен қарау, өз болмысыңды тану. Планета көрсең, үлкен армандар мен шекарадан шығуға ұмтылысың. Пошта келсе, бұл жаңалық, хабар, өзің күткен бір ішкі немесе сыртқы хабардар болу сәті.